қасым жомарт тоқаевтың сайлау штабы шығыс қазақстан жұртшылығымен кездесті. Оған еңбек ұжымдары, көп балалы аналар, бизнес қоғамдастық пен этномәдени бірлестіктердің өкілдері түгел келді. Штаб мүшелері IT мамандарымен кездесіп, сайлау алдындағы бағдарламада айтылған цифрландыру саласына қатысты басымдықтарға назар аударды. Одан бөлек жақтастар Силумен Восток өндірістік инжинирингтік компаниясының еңбек ұжымында бас қосты. Мұнда жұмысшы құқын күшті кәсіподақтар мен қатаң мемлекетті қадағалау арқылы қамтамасыз ету жайы айтылды. Бәсекеге қабілетті және қауіпсіз еңбек ортасын құру да бағдарламадағы бағыттардың бірі. Біз шын мәніндегі демократиялық реформаларды бастадық. Бұл үлкен жолдың басы ғана. Қазақстан бәріне бірдей мүмкіндік бере отырып жаңа мемлекет құрады. Бәрі заңға бағыну керек, заңнан ешкім үлкен емес.